Елімізге белгілі ақын, жазушы, сатирик, журналист Ғалымбек Жұматов биыл 70 жаста. Ол әдебиетімізге олжа салған бірнеше кітаптың авторы әрі қаламы өткір публицист. Еліміз бойынша бірге саналатын Найзата журналының негізін қалап, қалыптасуына еңбек етті. Ақынның туған жері Ертіс ауданында 70 жас мерейтойын айрықша атап өтті. Ертіс ауданы дүлділдер мекені Иса Байзақовтан қалған таңғыл жол бүгінге де жетті. Құрметті Ғалымбек Сағынбайұлы, Ертіс аудандық мәслихаты сізге поэзия, журналистика салаларында көп жылғы адал еңбегіңіз туған еліміздің жанашыры болып, белсенді өмірлік ұстаны үшін шексіз алғысымыз білдіреді. 70 жылдық мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтап, сізге зор денсаулық, қажымас қайрат, жоғарғы жетістіктерге жетуіңізге тілектеспіз. Ғалымбек Жұматов әдебиеттегі жолын балаларға арналған туындылардан бастады. Кішкентай оқырмандардың жүрегін жаулаған алғашқы шығармашылық жолы бүгінде қазақ әдебиетінің мол қазынасы. Шара аясында Қазақстан жазушылар одағының басқармасынан келген құттықтау хатты облыстағы филиал басшысы көпшілікке жеткізді. Қазақ әдебиетіне қосқан елеулі үлесіңіз бен оны дамыту жолындағы еңбегіңізді туған еліңіз лайықты бағалап құрметке бөледі. Мерейлі мерейтойыңызда сізге өмірдің бар жақсылығын тілеймін. Сіз секілді кемеліне келген қарымды қаламгерден алдағы уақытта да сүбелі де сүйікті дүниелерді күтеміз. Құрметпен Қазақстан жазушылар одағы басқарма төрағасы Ұлықбек Естәулет. Ғалымбек Жұматов өңіріміздің журналистика баспа саласына да ерекше еңбегі сіңген қаламгер. Республикада бірегей саналатын Найзата журналының негізін қалап, қалыптасуы жолында тер төкті. Бүгінде бұл әдеби көркем журнал өңір әдебиетінің ошағына айналды. Менің ылғи жүгінетін сөзім ай мен күн айғайламай-ақ шығады деген. Мына сіздің ай мен күн іспетті бүгінгі болмысыңыз жинақталып кеп, жинаққа түседі. Ол жинақ мына құрмет қауымға таратылады. Әсіресе бағана ағам айтып кетті, мына жерде оқушылар көп екен. Сол оқушылар сіздер іздейтін ай мен күн қалекеңнің жинағында. Ғалымбек Жұматов сан түрлі жанрда қалам тартқан қаламгер. Соңғы жылдар жазылған драматургиялық туындыларда бір төбе. Туған жер төсінде өткен кеште осының бәрі айтылып, оң бағасы берілді. Бүгінгі кездесуде жаңағы өзімнің еңбегімнің бар екендігін халқым соны қадірлейтініне мақтанып отырмын. Ел поэзияны, ел әдебиетті, ел кітапты мойындайтындығын, қасиеттейтінін, құрметтейтінін түсініп тұрмыз. Қалам иесінің алға қойып отырған шығармашылық жоспары баршылық. Оқырмандар да сүйікті қаламгерінің тың туындыларын асыға күтеді. Жанасыл Серікбол, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат, Ертіс ауданынан.